Гармонические колебания – это простейшие периодические колебания, при которых координаты тела меняются по закону синуса или косинуса. Bu немешке машинақ синус я болмаса косинус болды дегенді түсініш үшін кітапты бір экспериментларны езіп түсем деген, мәселен, математический маятникта біз жесімні отклонять қойып берсек, ондақ маңды яқтын бияққа маңыя берді колебация қылып. Әңскен мұшияды біз, мәселен, мұның ішчеге чернилы қойып, төшік қойсақ, жоқтады мұның қалған след, который наставляет, она будет выглядеть вот так в виде синусоида или в виде косинусоида. Шуның үшін біз гармонический колебанияны ула синус я болмаса косинус заңы бойынша өзгерту дейміз, мұны координаты x. Әнді біз тоқтап қалғандық мәйді движение по окружности дедік. Движение по окружности немешке гармонические колебания боламайды десаңла, бияды следующий ответ қараңа. Гармонические колебания болу үшін обязательно жисім должен проходить через точку равновесия. Дважды, один раз в одну сторону, второй раз в противоположную. Движение по окружности қарғанда, бияда нету точки равновесия, оно все время крутится в одну сторону, по часовой или против часовой, но нет точки равновесия, поэтому без движения по окружности гармонические колебания деп аламаймыз. Все, бияда самый главный ятлап алған нәрсе мұны формула, косинус я болмаса синус, бияда x деген координата, а амплитуда, омега деген циклическая частота. Біз раньше омега тең пи бөлінген т деп, бұны угловая скорость деп атқан тұқ, движение по окружности болғанда. Теперь в гармонических колебаниях омега дегеніміз тоже пи бөлінген т, бірақ біз оны циклическая частота дейміз. Әнді период білен частота обратно пропорциональны болған кен, или пині т бөлсе, я болмаса пині көпәйтісілі нюға. Фи 0 деген начальная фаза, но пока 9 класста бұланчы жоқ сіледі, но ес қойдық. Шыны білен, гармонические колебания мұны рәсімді көстігілген, x максимумдың башынып төвәліп кейінен x максимумға түшедіке, шуақтыды бір точкадан, жұқырқы точкадан төвәліп түшіп, яны шу жұқырқы точкаға шыққандығы вақытны біз период деп атаймыз. То же самое, как определение, как это в движении по окружности, период – это время одного полного колебания. Ең нәрсе, бияды мұны амплитуда дегеніміз, это максимальное отклонение от положения равновесия. То есть нольдың қанчелік отдаляться қыла алсаңа, максимальное расстоянияны біз амплитуда деп атаймыз. Жүп номерларын өйді шығамыз, тақ номерларын азыр. Шкенче за примерно аштақла, бірақ бияды уже уравнение движения берілген. Мұны x тәң 0,4 косинус 5 пи т. Мұшы формулдың амплитудын тепшіміз керек, период колебания и смещение при t равны 0,1 секунда. Амплитудын тепетелі, ұнтымаймыз, что x тәң а, ян бір қытым ес қойай, пока что косинус омега т. Шуақтыда амплитуда дегеніміз тригонометриялық функцияның алды туған сан. Максимальный значениесі 0,4, шуақтыда а тәң 0,4 метр. Период колебания дейді. Мұнияды 5 пи деген омега дегеніміз 5 пи. Bir taraftan, ikinci tarafın formulusu циклический частотаны пи бөлінген t. Mesela omega'nın орнына 5 пи'ні қойсақ, период t'ні тапалаймыз. Период t жұқырлайды, 5 пи төвен түшіді. Жоқ, 2 пи'ні 5 пи'ға бөлсек, 0,4 секунда. Все, амплитудын таптық, период, теперь надо найти смещение. Смещение дегеніміз x, шоқты язмы, x тәң
просто t'ның орнына 0,1'ni koyamiz ki 0,4 kosinus 5 pi t'ның орнына 0,1 şu vaqtida 0,5 pi degani pi bölüngen 2 kosinus pi bölüngen 2, надеюсь, вы помните, 90 gradus meyada. Bu yerda kosinus deb için biz tövelemiz, 0'ga tushimiz. Şu vaqtida kosinus 0,5 pi'ning ma'nosi 0. 0'ni sanib ko'paytsak, chiqadi 0. Тело совершает гармоническое колебание по закону такому-то. Определите амплитуду, период колебаний и частоту. Әбекінде хисапке, шуның үшін сразу чапсан езеде. Амплитудымыз синусның алдық сан А тәң 20 метр. Период деп үшін әбекінде пи бөлінген Т тәң омега десек. Пи бөлінген Т омега бізді просто пи. Крест-накрест көпейтіп, Т-ні тапсақ, қалды просто 2. Ну и частоту, чтобы найти, надо 1 поделить на период, чтобы бірнішкеге бөлсек 0,5 Гц. Ятынчий сап. Напишите закон гармонических колебаний для точки, если амплитуда ее колебаний 5 метров. Здесь немножко у меня опечатка. А период колебаний 1 секунда. Все. Амплитуда 5 болғандан кейін А тәң 5 метр, метр. Период 1 секунда. Если период 1 секунда, нам сначала надо найти циклическую частоту, это 2π на t, то есть 2π делим на единицу, остается просто 2π. Ну и общий закон это будет 5 косинус 2πt. Можно записать синус, пока тут конкретно ничего не говорят. А нет, подождите, да, косинус алмызке, потому что максимум 5. Косинус t тәң 0 болғанда, косинус 0 это единица, умножаем на 5, будет 5. Так, шунан белән бізде высокий уровень, әнді бияді графикла берілген. Уже графикла қарап, надо найти амплитуду, период и частоту деді. Амплитуда қараңыз, запомните, вот иногда хаталықлы амплитуданы мұны 10 и 10 деп 20 язды. Аштақ yazсаңла, сіләмі хаталышсылы, немешке десаңла, енықлымыз бойынша амплитуда это 0-дың қанчелік арлыққа отклоняется частица. Шуның үшін біз 0 бен максимальный расстояние 10 болған кеді язды, что амплитуда 10 сантиметров, ну если в метрах это 0,1. Раз. Теперь период Т, период время одного полного колебания. Вот мы вышли из точки А, спустились с горки, поднялись опять вверх и поднялись на ту же высоту, в точку Б. Таким образом мы совершили одно полное колебание. Сколько секунд прошло отсек, мы видим, что прошло 4 секунды. Поэтому период 4 секунды. Частота вообще легко, теперь 1 просто делим на 4 Гц. Теперь надо записать уравнение гармонических колебаний. То есть x равно А косинус омега Т. Омега пока что бізде жоқ, шуның үшін омеганы тип алайлы. Это 2 пи бөлінген Т, я болмас 2 пи-ню, қайсы яқты шуның қойы біріңла. Жоқты 2 пи-ни 4-ге бөліп әтсек, пи бөлінген 2 или 0,5 пи. Хәмі мәліматла бар, все, жығымызда шығыды x тәң 0,5. Ой, сәл яғайды қойдым. Амплитуду 0,1 косинус омеганың орныға 0,15 пи Т. Мұны үшінші сапны тақты чапса незветі. Амплитудасы бияды. Амплитудасы 0,15 метр. Период, қараңа внимательно, период, мана мұны точкадан чықсылы, горочкадан төвән түшсілі, и яны чықсылы. Шоқтады
мұны точка болды ішкеншісі. А начало, Б конец. Шуақытыда период 4 секунд. Период 4 секунд болғанды кен, частотасы 4-тен 1 Гц. Омеганы тепіш үшін 2 пині бөліміз Т-ға. Шуақытыда 2 пині бөліміз 4 секундқа 0,5 пи радиан секунд. Тогда окончательно ответы болды x-тен 0,15 косинус 0,15 пи т. Бәшінші сатын шығырып өтәлі. По графику, приведенному на рисунке, найдите амплитуду, период, частоту колебания. Все то же самое. Так, амплитуду қараймыз 0-ден шығып, максимум мұны келімізге бияды. Әр бір деление 5 болғандыққа, ну, понятно дело, мәйді 10. Шуақытыда амплитуда 10 сантиметр, 0,1 метр. Период. Теперь 0 бияды, это уже синусоида, потому что 0-ден башланды. Синус 0 это 0. 0, поднимаемся, спускаемся и опять в 0 приходим. Шуақытыда периодын тепішін, мұны начало, а это конец. То есть одно полное колебание деген мұшы отрезок. Каждое деление 0,5 секунд болса, то бияды бізді 1, 2, 3, 4. 100-5 4 көбейтсек 0,2 секунда. Частотасы болды 1 бөлінген 0,2, то есть 5 Гц. Циклическая частотасы 2 пи бөлінген 0,2, 10 пи болды ке. Оңай есаплап, поэтому чепсан шығарып атмай. Ақырыда окончательный ответіміз x-тен 0,1. Уже косинус yazmaymiz, синус. Омегасы 10 пи, ну и период, время t. Следующее бізді примеры колебательных систем. Примерлеріміз математический маятник білен пружинный маятник. Шлем теорияны ес қойдым. Свободные колебания деген неме десаңла. Это те колебания, которые совершает тело под действием внутренних сил за счет начального запаса энергии. Мушу важный момент. То есть, агер біз математический маятник поднимаем на какую-то высоту, изначально 0 тұрады дұрыс. Еплі бір какой-то игізлік көтеген А точкасыға. Тело поднимается на высоту h, но если оно поднимается на высоту h, оно приобретает потенциальную энергию mgh. Жисімді қойып берсек, потенциальная энергия жисім төбелегенде азиду, и мұны О точкасыда потенциальная энергия тәң 0-ға, зато жисім начинает уже двигаться с какой-то скоростью v, шуақтыда һәм толық энергиясы кинетикалық энергияға алынышып кетеді. Анда кинетикалық энергия болған кен, за счет этой кинетической энергии тело опять поднимается. Кинетическая энергия переходит в потенциальную МЖH, опять тоқтайды, потом опять назад маңду, и в общем колебательное движение происходит за счет того, что у нас есть какая-то энергия, которая может переходить из одного вида в другой. Вот при выведении тела из положения равновесия возникает сила, которая стремится вернуть тело в его положение равновесия. Ну и обязательно трение азбулочки. Вообще трение на почти йох таписаплаймыз. Трение йох болса у нас не затухающее колебание болду, но все-таки в природе-то трение существует, поэтому через какое-то время, по-любому, любая система, она у нас за счет потери энергии останавливается, и такие колебания, в которых амплитуда каждый раз уменьшается, называется затухающими колебаниями. Мана біздің главный формулаларымыз, значит, пружинный маятникны қараштырсақ, бияда эксперимент өткізді, алды пружинаға разный грузикларны қойды. Масса М1, М2, М3, и видят, что чем больше масса, тем больше период. Он 9 классында эксперимент
лабораторияга кылган болсоңор эсиңерде может сактанып калды. Биринчиси только массаны өзгөртөбүз. Массаны өзгөрткөндө период канчалык масса жык болсо, период шунчалык жык болот экен. Экинчиден массаны коюп, муну жесткость К'ны изменяют. Мягкая пружина, жесткая пружина кылып К'ны өзгөрткөндө мы видим, что К'ны канчалык жык кылса, период шунчалык аз болот экен. Шуну биз дейбиз период пружинного маятника прямо пропорционален массе и обратно пропорционален коэффициенту жесткости К. Ну, это частота, это величина обратной периода, то есть Т там 1 бөлінген ню болгандан кейін, біз просто муну формуланы переворачивать кылып мындай ес койсак болду. Математический маятниктин кызык ери массаларын өзгөртүүдө, массаны канчалык өзгөртмөсүм, период, оказывается, все время остается один и тот же. То есть, мындай эме бир качеляга bir адам отырып качаться кылсыма, bir качеляга 10 адам отасыма, период ар качан окшош болду. Бирок, эгер биз мушу математический маятниктин узунлугун кыскартып узун кылсак, уже оказывается период меняется. Ну и период прямо пропорционален длине нитей. И, конечно же, біз білміз, что бияде возникает сила тяжести mg, и вот это ускорение свободного падения, оно тоже зависит от периода. То есть период зависит от ускорения свободного падения, причем обратно пропорционален. Мушу математический маятникны яда ишлетсек, я болмаса айды ишлетсек, одна и та же длина, да, периодларымыз разный болду. Ну и частотасы мындак. Все, и Соловьян Сепките, что вообще изначально, чтобы найти период любых колебаний, мы время делим на количество колебаний n. Ну и обратно, чтобы найти частоту, нужно количество колебаний поделить на время. Достаточный уровень биринчи эсап дейт. Как относятся длины математических маятников, если за одно и то же время один из них совершает 10 колебаний, а другой 30? Что количество колебаний мы обозначаем буковкой n, n1 10, n2 30. Надо найти, как относятся длины. Относятся дегенкен бөліміз. Это неважно, L1 L2 или L2 L1. Вот давайте мен шкинчи қарақ болған кен L2 бөле L1. Кстати, за одно и то же время дейду. Одно и то же время T1 равно T2. Математический маятник болған кен математический маятниктің формуласын жазайлы. T-тен шки пи томрастыды L бөлінген G. Енді бізде период жоқ, шуның үшін біз периодның орныға T бөлінген N формуласын ішілдіміз. Енді мұны жазсам, чықыды T маленькая бөлінген N тен шки пи томрастыды L бөлінген G. Когда у нас два случая, біз просто индексларны 1, 1, 1, кейін 2, 2, 2 езіп шығамыз. Мен бір езіп шығай, все-таки бір. G остается тем же, потому что мы пока что находимся на одной и той же планете. Тогда для второго случая yazmaz T шки бөлінген N шки 2π томрастыды L шки бөлінген G. Мен бір қытым езіп шығай, кейін уже сокращать қылып язмай. Немешке яздым хәмісіне, потому что тәңлімләне, вообще-то это система уравнений. Математикада система уравнений біз кошуш, я болмаса орны коюш усула билен чыкармыз. Физикада мы пошли дальше, деме всегда. Кош элиштин бөлек бөлгөтсеким болду. То есть біз азыр муну биринчи тәңлимини бөлүмүз экинчи тәңлимиге. Шу вакытта меги язай. T1 бөлінген N1 сразу көпейтілген белгісini қойып мейді N шки T шки тәң шки пи томрастыды L1 бөлінген G
Bölüngenni köpeytilgen kılma, meyit orun almaştırma 1 bölüngen 2 pi. Tomrasты da J bölüngen L2. Страшный езілгіні білен, бізді жиқ нәрселер қысқыра кетуді. Время одинаковый дейді. 2 пи кетуді, мұны J білен J қысқыра кетіп, қалды отношение чего к чему. N2 бөлінген N1. Тең Tomrastıda L1 bölüngen L2. Әлмешет орны қойып тап, N2 30, 10-ғы бөліп әтсек сразу 3 язай. Мейді Tomrastıda, ну это мы не знаем, L1 бөлінген L2. Tomrastıны евет үшін квадрат 1-ның L2-ге нөспіті 9. 9 жығы ұқша қалды. 9-ындақ язай. Все, әнді L1 получила в 9 раз. Но L2 бөлінген L1 тип үшін просто мен кәсін орын алмаштырып әтсаңа чықыды. В неподвижном лифте висит маятник, период колебаний которого 1 секунда. С каким ускорением движется лифт, если период колебаний этого маятника стал равным 1,1 секунда? В каком направлении движется лифт? Так, берілген медалсыз қойып, 1 секунд дейді период. And если период становится 1,1 секунда, в каком направлении движется лифт? Вообще нам надо найти что? Фактически ускорение типа надо. А суал белгісі. And әбәкінде кішкі саатыма язмайме, просто общий формуласын ескөй, 2 пи Tomrasты L бөлінген G. Бияды, когда даны два случая, мы әбәкінде друг на дружку делим, өзгірдіған санланы қоймыз, өзгермейдіғанланы қысқартып етміз. Шуақта бізді 2 пи остается постоянным, как в первом случае, так и во втором. Ну и G тоже аштақлы қалды, шуақта, L аштақлы қалды ке, шуақта L-ны қысқартып етміз, G меняется. Шуақта да язмыз. Мы видим, что период обратно пропорционален G в корне квадратном. Тогда я могу записать такое. T1 бөлінген T2 тең Tomrastıda G2 бөлінген G1. Где G1? У бізді обычный G, когда тело находится в покое, тең 10-ға. Мәшек орны қойып шықсақ, мәшетін G2 тепшіміз керекке сначала. T1 деген 1, T2 деген 1-ді 1. Әнді мен томыр ет үшін сразу давайте квадратлавит дәйлі. G2-ні білмейміз, G1-іміз 10. Әнді мен квадратлап 10-ны бияқ чықырып әтсек, G2 тең 10 бөлінген 1-ді 1-ның квадраты 1-ді 21. Әнді бөлетәйлі 10-ны бөліміз 1,121-ге. Керекні анда ответлер всегда анчы чырайлық емес, оның уже үгініп қалдық. Примерно 8,3 шықыр екен. Бұны тепағандың кейін бізге әсілді надо найти, с каким ускорением и в каком направлении движется тело. Смотрите, когда лифт неподвижен, ускорениеміз 10, үштіклік 10. Әнді лифт маңғанда ускорениеміз азайды. В каком случае біздің ускорениеміз азаятты? Антип үшін біз мұны G-дің алымыз, или G1-дің алымыз G2-ні получаем. 10 еленған 8,3 çıkıdı 1,7. Лифтқа отырып біз весіміз азайды, когда лифт движется равно ускоренно вверх. Шу вақытыда бияда ускорениеміз наоборот азайған болса, значит лифт движется вниз. Движение лифта вниз. При увеличении длины математического маятника на 10 сантиметров его период колебаний увеличился на 0,1 секунду. Каким был начальный период колебания? Значит, бешеткен білмейміз, поэтому пусть в начале период был, T1 был, скажем, T.
При увеличении длины на 10, длина L1 буган L болсын. Теперь при увеличении длины на 10 сантиметров дегенне L плюс 0,1 деп yazımız. Период колебаний T увеличился на 0,1. То есть вначале был период T, теперь становится на 0,1 секунды больше. Все, берілгені бүтті. Даже берілгені ескойдым бияда. Надо найти начальный период. T0, ой, T1. Суал белгісі. Ну, в общем, T тепішіміз керек. Бүгінгі темада бізді формула аз күйген оладық. Мәселен, аз мұшы уровенде бізді математический маятник деген сөзді сілі әр қачан периодның формуласын ясылы қоймамдан шкипи томырасты L бөлінген G. Қараймыз. Так, шкипи өзгермейді константа, G өзгермейді бұл есапта. Şu вақтыда только период и длина меняется нити. Şu вақтыда yazmaz. T1 бөлінген T2 тең томырастыдан L1 бөлінген L2. С другой стороны бізде T1 минус T2 мұның разницы. T1 тақой бес тұревре. T2'nin T1 не версек 0,1 яз çıkıdı. Kemek ес қойы. T2 это T1 қосылған 0,1. Әнді мен азыр система уравнения мышта яздым. Бізді қараңа бәлгісіз нәрсілер. T1, T2, еще L1, L2'nin білмейміз. Şu вақтыда 2 тәңліміді бізді 4 бәлгісіз. Біз бұны математически мыштақ yolda çıkaраmayмыз. Я могла записать әсілді мұндақ. T1, да, меге P1 деп қойып çıkай, G1. Потом yazмай T2 тәң 2 пи томырастыда L2, G өзгермейді, конечно. Нечаянно индексін қойдым. T1, T2 мұнда езіп шықсаңла, вы можете T1-ның орныға, мен мұны тәңлімеге 2 пи томырасыды L1 бөлінген G-ні қойсылы. T2-ге 2 пи томырасыды L2 бөлінген G-ні езіп шықсаңла, уже сіләді бияды бәлгісізлеріңла, только L1, L2 çıkыды, найдете отношения между ними. Потом оны бірінші тәңлімге қойсылы, Шкисінің şu вақтыда отношениесін T1 білен T2'nin тепішкі болды. Но это долгий путь, потому что у еді квадратлық тәңлімі томырасты, потом оны квадратлайсылы долгий вариант. Шының үшін біз бияды методом подстановки подбирать қылымыз. Допустим, дейміз. Ну, пусть әң оңай вариант всегда бір деген санны қойыш. 0 қоямайме, потому что 0 бөлішкі болмайды. Шының үшін деймі, пусть біздің мұны длинарымыз L тәң болды 1-ге. Уақытыда L-ға 1-ні қойсақ, L2 это L плюс 0,1. Şu вақты yazмай T1 бөлінген T2 тәң томырасыды 1, әмейді 1,1-ның и осы томырасыда мұшын ғаймысы. Шкенші тәңліміні көчіріп yazмай T2 тәң T1 плюс 0,1. Теперь бізде два уравнения, две неизвестные. Шының өзі даже қиын сәбәбімейді. T2-ның орныға азыр T1 плюс 0,1-ні қойсылы. Сіләді только T1 қалды. Кен оны квадратлайсылы, квадратлық тәңлімі оны бұны ұзақ çıkағандың ке, мен çıқамайық қойай. Я просто арифметиксі қалды. Периодымыз болды ке, şu вақтыда бияды 2 секунда. Ятенче сап. Медный шарик, подвешенный к пружине, совершает вертикальные колебания. Если до этого у нас был все время математический маятник, бияды это бізді пружинный маятник. Как изменится период колебаний, если к пружине подвесить вместо медного алюминиевый шарик того же радиуса? Сызай. Берілген мені сыз қойай. Плотность берілген ке. Плотность берілген, все. Радиуслар оқшайткен.
Как изменится период колебаний? Ну, Т2 бөлінген Т1 такое. То есть у нас вначале на пружине жесткостью К висел один грузик массы М1. У бешеде медь, оған дұрыс па медь. Потом медьні иветіп, бегі алюминий қойдық, шу вақтыда период қанақ өзгірді дейді. Коэффициент жесткости, смотрите, пружина у нас одна и та же. Бегі пружину изменили, поменяли, деген сөз жоқ, поэтому К у нас постоянная. Шу вақтыда пружинның маятник формуласы пи томырасты М бөлінген К. Біздің физик мұғаліміміз дейді, Мұрат Көксал дейді. Запомните, бұл менің формулам. М бөлінген К деп. Сынақ етлавағандық біз айтабыр. Значит, бізді период өзгеріп атыды, масса өзгеріп атыды, но ішкі пи білен К тұрақтылық. Şu вақтыда оланы қысқартып әтсек, мы запишем Т1 бөлінген Т2 тең томырастыда М1 бөлінген М2. Масса жоқ, но ничего страшного. Масса деп үшін біз жүрек формуласын ішләтсек, біз білеміз, что зычлықның формуласы масса бөлінген объем. Бұядың массаны шықырвасақ, ро көпейтілген В болды. Причем бұядымда дейді қараңла. Шарик болған кен объем шарика оны сләді. 11 класс өтемізлі есімді жоқ, ескі еврей формуласы 4/3 пи r куб. Формуласы мұшында. Жоқты мен мұны массаларының орныға қараңа. Зычлық өзгіріп атыды. 4/3 пи r куб один и тот же радиус болған кен, неважно, какой шарик мы берем, объем уланың оқшаш, поэтому мұнылы констант болды. Констант болған кен қысқартып етіп, сразу меге ро 1 бөлінген ро 2 деп yazыңыз. Осталось просто посчитать Т1 бөлінген Т2 томырастыда ро 1 дегеніміз 8900 мәді 2700 калькуляторды есаплап шығырып әтсаңла қанша шықты? Примерно 1,8. Отношение болған кен мәді секунда ештім yazмаймын, потому что это секунда бөлінген секунда қысқара кетіп. Ну, отношение это безразмерная величина. Бұяды қараңла, пи r куб қысқара кетуді, немеш кетсаңла, әсілді мұны массыға сүрті білен мәхражегі мұндай ясылы. Мәе бірек чаплаштыр қойы. Шу вақтыда М1 бөлінген М2-ге подставляем. М1-ге ро 3/4 пи r куб ро 1 деп yazмай, бірінші жесімге. Шкенші жесімге yazмай ро 2, но 3/4 пи r уланың оқшаш одного и того же радиуса дейді. Шуның үшін 3/4 пи r куб қалды, но бөлінген туғанда мұны оқшайдыған санла өзара қысқыра кетеді. И соңлатын біз закон всемирного тяготения өткенде әшеді машта шығыраттық. Например, если массы менялись, мы G білен R-ны қысқартып ететтік. Если массы оставались, радиус менялся, мы те величины, которые не меняются, мы их зачеркивали. Зачеркивали, потому что мана мұны көз еткенде өзара қысқырап кетеді олар. Яқшы. Высокий уровень. К пружине весов подвешена чашка с гирями. Период вертикальных колебаний 1 секунда. После того, как на чашку положили добавочный груз, период стал так. Т1, Т2. 1,2 секунды. Насколько удлинилась пружина, если первоначальное удлинение x1 такое 4 сантиметра, надо найти x2. Картинкасını сыз қояй. Вот он наш грузик массы m.
вертикальный дендрус. Теперь, если я его сейчас остатцам, он начинает колебаться вверх-вниз, вверх-вниз. И колебание у него происходит с периодом 1 секунда. Теперь, после того, как добавили добавочный груз, то есть М1 болған, яғни бір тал груз қосқаннан кейін какой-то М-шки, пружина начинает двигаться с периодом 1,2 секунды. Все, надо найти x2. Пружина деген кейін пружинның периоды t шкипи томырастыда m бөлінген k. Вот у вас сначала было просто m. Кстати, m yok, k yok, поэтому бияда надо как-то связать массу и коэффициент жесткости k. Причем коэффициент жесткости k өзгермейді, а массалар өзгеріп жатады. Қандай қылмызды саңлаған? Всегда, да, мы знаем, что у любого тела массы m вниз действует сила тяжести mg. И за счет вот этой силы тяжести mg пружина начинает растягиваться, и в ней возникает сила упругости. Оны біз Гук кануны да айттық, шу вақытыда сила упругости равна силе тяжести. Шу вақытыда kx тең mg. И мәшәдін, мұны қараңдар, бізді берілгенді массамы жоқ, камы жоқ. Поэтому мне лучше выразить отсюда отношение массы на коэффициент жесткости k. m бөлінген k десек, яқты қалды ке x бөлінген g. Бұл жағда мұны формуланы сәл жөндейміз. Ішке пи томырастыда m бөлінген k-ға x бөлінген g дейміз. Это главная формула. Теперь отношение деген смотрим. Так, период меняется, да. Шкипи у нас константа, g константа, значит период прямо пропорционален корню квадратному из x. Оның да язымыз. T1 бөлінген t2 тең томырастыда x1 бөлінген x2. Но индексларын дұрыс қойыңlar. Шкелсі сүрітті болса, сүрітлерінің индекслері оқшайды. То есть 1-1, 2-2. Бұл дәнді қойып әтсек, 1-ні бөліміз 1,2-ге. Мәяда қараңlar. Біз білміз, что да, длина должна измеряться в метрах дейміз, да? 4,0,4 метр қысаңла дұрыс. Сіләнің ответіңла метрді чықыды. Но отношение болғанда бөлінген түрді қараңlar. X1-ның орныға 4 сантиметрді 4 көбейтілген 10-2. Мұны x2-ні, допустим, тоже сантиметр десек, 10-2 келді. И вот эти қысқыра кетуді, поэтому здесь не обязательно переводить. Только бөлінген болғанда. Но если егер запутаться қылмайтсаңlar, всегда переводите. Тогда точно дұрыс шығады. Әндімейді квадратлап, x2-ні шығарып әтсек, 1 бөлінген 1-ді 44 тең 4 бөлінген x2 крест-накрест көпейтіп әтсек, x2 шығады. Ну, 5 бүтін, мен калькуляторды хисаплап еттім, 76 метр. Метр емес, сантиметр. Сантиметр қойдық қой. Үшінші хисап. Как изменится период колебаний маятника при перенесении его с Земли на Марс, если масса Марса в 9,3 раза меньше, чем масса Земли. То есть масса разделить на массу Земли. Это 1 бөлінген 9,3. А радиус Марса меньше, чем радиус Земли в 1,9 раза. Как изменится период колебаний? Т Марс бөлінген Т Земли. Индекс язғанды кен. Буквенный
цифр қоймай. Бьеда подразумевается, что у нас математический маятник. То есть вот он наш математический маятник, мы его, как обычно, отклоняем, и он начинает колебаться. Швахтада период математического маятника – это есть 2π под корнем L. Бүгін точно ятлап алған болдым бұл формуланы. 2π томырасты L бөлінген G. Әнді қараңlar, бияда маятник не меняется, то есть длинасы L сохраняется, но мы берем вот эту систему и переносим с Земли на Марс. То есть, егер Земляда G бізді 10 болса, Земли, там на Марсе оно будет уже другое. Я его наизусть не знаю, ну и не обязательно. Главное, бізді констант лабаке. Сейчас мы это все найдем. Өткен бір дәріслердің есімізді салсақ, бияда ускорение свободного падения тапқан біз мындақ қылады. С одной стороны действует сила тяжести mg, с другой стороны действует закон всемирного тяготения. Бияда масса тела қысқартып айтсақ, получается ускорение свободного падения g, это чоң g m бөлінген r квадрат. Шуақты мен қойып шықмем. 2π томырасты да L G-ның орнығы чоң G, M, ну и бөлінген деңмен сүрді көтіресем R квадрат болды. Теперь самое главное. Период у нас меняется. 2π константа, G деген константа, это 6,67, это 10 дәрежесі минус 11 деген сан. L длина нити тоже не меняется. У нас берілгенде массалар бар и радиуслар бар. То есть у нас в отношении должно остаться только масса и радиус. Шуақты язмыз. Т Марс, период на температуру қайтайдадына, там тоже Т буква. Период Марса, период маятника на Марсе, правильно будет, бөлінген период на Земле, тең. Кстати, мұны r квадрат томырасын шығырвайсақ, r қалды. Шуақты язма радиус Марса бөлінген на радиус Земли. Көресілер, радиус сүрітіде, поэтому индекслер совпадают. Масса, Марс, Марс деген. Массаға обратно квадратично, корень квадратно пропорционал болған кен томырасты да, мәге язма масса Земли бөлінген масса Марса. Все, әнді есаплап әтсек. Есапламай қойма, просто орны қойып шықай. Отношение радиуса Марса к радиусу Земли это 1 на 1,9. Мәді масса Земли на массу Марса дегенмен переворачиваем. Шуақты болды 9,3. Примерно есапласам мындай. 9 томырасын 3 болып шықыды примерно. Ну, 3 с плюсиком дайттық, да, примерно. Шуақты 3 с плюсиком не? 1-9, но это почти... Почти шки дейміз. Шкидің сәл азырақ. 3-ні шкиге бөлсек 1,5, но ответ будет ашу 1,5-ның әтрапыда. Тесті болқаса, мұшта издейсілер. Бұл высокий уровень білісілер өзіңа яқшы есаплам. Пятнадцатый. С какой частотой будет колебаться палка массой 2 килограмма? Сразу извала. И площадью поперечного сечения 5 сантиметров. Бияды уже точно надо перевести. 1 метрді 100 сантиметр это 10 дәрежесі минус 2. Бірақ 5 сантиметр минус 2-ні яны минус 2 көпетіп әтсаңа болды минус 4 дәрежесі метр квадрат. С какой частотой? Так, частота типишіміз керек ню. Для лучшего понимания сақой қараңа. Вот, например, бір чашқа су қойсылады емеге, мындақ бір палкын қойсылады. Оның массасы бар, но, понятное дело, вниз действует сила тяжести mg.
Так как тело находится в жидкости, здесь у нас еще будет действовать выталкивающая сила, но она везде тут есть. Обычно. Это сила Архимеда. И вот әнде қараңlar. Бияды балкын бір қойып нақ астыға бесіп жатсаңыз, қойып жатсаңыз, оны ләйләйді ұяққа. Үстіге астыға шығып, колебаться қылды. Вниз, вверх, вниз, вверх. Мы знаем, что раз у нас тут возникает сила упругости в воде, да, это по закону Гука F тан kx. Бір тараптан. Шкенчі тараптан бияды сила Архимеда, она выталкивает тело. Шу вақытыда біз мұшу сила упругостіні сила Архимедаға таңлаштырмыз. Сила Архимеданың формуласы ρ, Ж, В. Где В это объем вот этой погруженной части. В погруженный такой. Или же ρ, Ж, объем погруженной части деп үшін мәйді мұны дельта x та қойсақ высотасыны. Площадь основания S хәжім деп үшін біз мәйданны егізлікке көпәйтіміз. Шу вақытында yazma S көпәйтілген дельта x. Мәйгім дельта x та қоя для красоты. Все, если сила упругости это k дельта x, в нашем случае сила упругости дельта x, мы видим, что коэффициент жесткости k пропорционален ρ, Ж, S. То есть біздің как будто пружины маятниктік бұқалды. Әнде периодның формуласын жақшы жазған то, шки пи томырастыда m бөлінген k. Ну, частотаны деп үшін мы ее просто перевернем. 1 бөлінген шки пи, а мәйді k бөлінген m. Осталось просто посчитать. Шки пи, k-ның орныға ρ, Ж, S, m. Хәмі данныйларымыз бар. Ру әнді суның ызычылығы 1000, оны тоже как бы ятлавеліңла. Плотность воды 1000 килограмм на метр в кубе. Жені білміз ятлав алдық. S, M-ланы орны қойып шықсақ. 0,25. Бүгін яқшы тәріліп келдім қараңа. Өйді есапланып шығып, ответларға жаң. Яны тұрып бұл немқығым кеватын че скриншот. С каким ускорением и в каком направлении должна двигаться кабина лифта, чтобы находящийся в ней секундный маятник за 2 минуты 30 секунд совершил 100 колебаний. Слязер мұны оқыпла. Так, 2 минуты 30 секунд езвалсыля. Т-тәң. 2 минуты 30 секунд. Сразу секундық айландусақ. 120, 30, 150 секунда. Количество колебаний n 100. Все. Маштағы берілген ез қойсаңыз, сәл хата немешке етсаңыз, мында ез қойды. Секундный маятник дегеніміз, значит, период изначально равен 1 секунде. Әнді все берілгені бітті. Ну, Ж, конечно же, бізді 10, оны ұнтымаймыз. Ұнтықасақ мы. Кейін ез қоймыз. Надо найти, с каким ускорением объективный хисап и в каком направлении движется лифт. Секундный маятник это у нас наш математический маятник. Вот он туда-сюда колеблется. Математический маятник бұған кем периодның формуласы, как обычно. L бөлінген Ж. Әнті бияда қараңла. Бізді маятник сам по себе не меняется, он остается. То есть длина сохраняется, шкипи сохраняется, меняется только ускорение свободного падения Ж. Шу вақытыда әгер Ж болса, Т1 бөлінген Т2 тәң томырастыда. Тут Ж көрі атамсыла мәхрәжеді, поэтому мәйді индекстер өзгірді. Ж2 бөлінген Ж1, но Ж1-ні біз Ж-лда қойдық мәйді. Все, мәшек қойып чықымыз, квадратлаймыз, жоқ Т1 единица, Т2 деген аңла, Т2 жоқ кен ғой. Т2 6 секунд, Т2 тепіш үшін біз вақыт Т-ні количество колебаний n бөліп әтсек,
150'ni 100'ge bölsek 1,5. Unutqapman buni hisoblashni. Endi hisoblab o'tdim. Qo'yamiz 1,5. Давайте сразу квадратлab aytaylik. Men shu vaqtida J2 bo'lingan 10. Meni kvadratlab krestma krest ko'paytsanglar J2 chiqadi 4,4. Немножко 4,4 chiqdi. Sababi bizda вниз действует. Endi J2 ni если расписать, это bizda J elingan A, durustmi? Men shu yerdan endi A tepish uchun J'dan J2 ni yutamiz. G2 это общее ускорение. Это сумма ускорения свободного падения плюс ускорение самого лифта. Bizga только liftni kerak. Shunda biz 10dan almost 4ni 6 метров в секунду в квадрате. Опять хисап bizda chiqqan тоже. G у нас уменьшается. Если G уменьшается, значит, что лифт движется равноускоренно вниз. То есть направление лифта вниз. Длина волны и него. То есть если мы вначале отдельно механические колебания қарастырдық, потом дедік, что колебательная системаның ішкі түрі бар. Бірісі математический маятник, бірісі пружинный, біздің ақ жақшылдығынымыз. Әнді қаралым, мәслік сөзлеп атмен дұрыс ма? Ашу менің звугым, менің даватқан сөзлерімі сіләге в виде колебаний движутся. Şu vaqtida bu yerda колебанияны қарастырғанда, мұшы колебанияны волна деймізді. Длина волны деп, вот, допустим, волна она движется, мы называем расстояние между двумя соседними гребнями. Мұны біз длина волны деп лямбда әрпі білен белгілейміз. Это расстояние, на которое волна распространяется за один период. То есть, мұны точка. Любой налсля, кстати, аз көстмейді. Мұны точканы шығып, кеп, яны шу точка кәсаңла. Мұш арлықны длина волны дейміз, лямбда. Теперь волны, они у нас распространяются равномерно. И самладығы S-тен V көпейтілген T. Уравнение равномерного движения. Просто біз әнді S-ның орныға лямбда деп yazмыз. Ну и время одного полного колебания, период деген кейін, как будто бы ең формул шықты слегманы. Лямбда тен V көпейтілген T. Причем период дегеніміз это бір бөлінген ню десек, через частоту мы да yazсақ болды. Или же циклическая частота арқылы яздысы мындақ yazсана болды. Достаточно запомнить одну формулу, первую. А потом уже вторые, третьи посчитают сами. Вот, мұны рәсімді көстілгендік, длина волны А точкадан шығып, төбелеп, жұқырлап Б точкасыға келсек, мұшы арлықны біз длина волны дейміз. Точно так же E'дің F қычан или C'дің D қычан арлықла. Әнді звук деген неме десаңла, это колебание упругой среды, которое мы своим органом слуха воспринимаем. Для того, чтобы возник звук, что нужно? Ну, конечно же, должен быть источник. То есть, если гэп қымысам, если у гэпні қандық аңлайсыздар дұрыс ма? Источник звука должен быть. Шкенчеден должна быть среда между приемником и источником. То есть, вакуум болса, қараңыз, мен вакуумды парақсасам, сілер мені аңламайсыздар, потому что нету переносчиков, которые бы перенесли вот эту энергию мою, которую я вам тут передаю. Ну и, конечно же, должен быть приемник звука, то есть на линии сілер болмасаңа, кім аңлайды мені дегендікті. Следующая частота колебаний должна лежать в звуковом диапазоне. Азыр оны попозже я көстімем. Қараңыз, біз какие-то звуки мы слышим, а какие-то не слышим. Шуны бір диапазон частот деген нәрсе бар, азыр оны таблица чуть попозже болды, аш көстімем. Ну и, конечно же, мощность звука должна быть достаточной для восприятия. Әнді қараңыз, әбәйкі дегені мұны. Әгер частотасы 16 герцтен аз болса, онда звукны біз инфразвук деп атаймыз. Бұл теорияда келді. Следующий, ентеді, мұштақ вопрослар келіш мүмкін. Оны әнді ятлап еліңла. Особенно яқшы ятлайдығанла. Шкенше біздің аңлайдыған бұд. Әдәм балсы,
біз 16 герц білен 20 мың герцтің аралықтағы hamma частоталарын жақсы аңлаймыз. В общем. Но біз чоң болған сері біздің мұшы диапазонымыз аз еді. Шының үшін біздің бұвыларымыз, мамыларымыз бізге қарғандың сәл начаррақ аңлайды. Немешке десеңлер, енді қирған сері мұны немеміз біздің слух аппаратымыз сәл уже нем қылып, біздің воспринимаемый звугымыз аз еді. Ну и ультразвук деген 20 мыңдың чоң частоталар. Теперь, скорость звука дегеніміз еще важный момент беді мұны қараңдар. Мен деген геп әр хил средаларда по-разному распространяется. Например, тут мы указываем, да, от чего зависит скорость звука. Во-первых, она зависит от среды, в которой мы находимся, в которой распространяется звук. Так, егер мен хавада сөзлесем, скорость звука примерно 331 болды екен. Суды біріне сөзлесем, скорость звука менің шул мен қараш тұрсақ уже 1400. Но если твердые тела, то там еще больше. Сондақта скорость звука бізде зависит от температуры среды. То есть, чем больше температура, тем больше скорость звука. Еще одна характеристика қараңдар, звукты біздің дағдаймыз громкий звук, громкий звук или тихий звук. Сначала мы көрелі. Он зависит от того, насколько больше амплитуда. То есть біздің волна звуковая вот так распространяется, бұның амплитудасы, скажем, давайте мынақ қояйық, x. Шуақтыда мұны біздің амплитудамыз дұрыс ма? Мен қатты геп қылсам, менің амплитудам өсіді. Шуақтыда чем больше амплитуда, тем больше громкость. Ну и величина физическая, которая показывает, как громко мы говорим, измеряется в децибелах. Бұның единица измерения жоқ, просто громкость дейміз, да? Например, 30 децибел такоймыз. Екіншіден, высота тона деген нәрсе бар, бұл уже от частоты. То есть я могу вот так разговаривать, спокойно, умеренно. Могу чапсан сөйлешім мүмкін. Ашта бір оқучылар болды, да, бізді чапсан сөйлейдіған. Шу вақытта высота тона у нас зависит от частоты. Мұны ятлап алайлы. Громкость от амплитуды зависит, а высота от частоты. Ну и чем больше частота, тем выше звук. Тонкий голос шығып кетеді, а шу мощный көстіді высотаны. Последний 3, үшіншісі тембр. Әсліде қараңдар, біз сөзлегенде біздің синусоидымыз идеально, конечно, біз всегда вот так рисуем. Но на самом деле мен геп қылған, может быть, вот так колеблется мой звук, и у каждого человека вот это своя синусоида. Например, менікі мұшта болса, может быть, башқа бір оқучының мұндақ болды. И ашу величина, да, окраска звука дегеніміз, біздің сөзлеп атқан сөзіміздің звугыны білдірген нәрсіміз тембр дейміз. Особенно айлықындай нақшет қалар дейді. О, какой у вас тембр деп мақтайды, что там такое. Звук красивый шыққанда, красивый тембр дейді. Бұл теория азыр керекті жоқ, но общий болсын деп ес қойдым. Но шум — это хаотическая смесь тонов. Теперь нужный нәрсе бияда мұны. В механических волнах существует два вида волн. Бірсі поперечная, бірсі продольная. Егер сілер жіпне еліп жұқыры төвен көтесіңлер периодически, сілердің движениялар только вверх-вниз, дұрыс ма? Шу чағда мейді бір толқын пайда болды, и он у нас движется влево. Шу вақтыда, если скорость распространения волны и скорость движения частиц, они перпендикулярны, мұны мен бұндақ жазсам, 90 градус болса, бұндақ волнаны біз поперечная деп атаймыз. Бияда әнді дәп кетедіғініміз, поперечный волнады қараштығанда бұның мұндақ горбихлары болды, төпсідігі, мәдігі төвенкі впадинлар болды. За счет чего возникают поперечные волны десаңла? Оно происходит за счет того, что сдвигаются слои среды вверх-вниз, поэтому распространение происходит в твердых телах.
То есть поперечная волна не может возникать в вакууме. Следующие продольные волны, это те волны, пружинная волна, مثلا и пошла волна, сжимается, растягивается, и мыштах колебанияны біз продольная волна деп атаймыз. То есть у нас есть области уплотнения, есть плотности разрежения. Таким образом, периодически оно повторяется. Продольные волны, они могут возникать в любой среде. Мына вопрос тоже чықышы мүмкін. Что переносится во время механических волн десе? Правильный ответ будет только энергия. То есть потенциальная энергия переходит в кинетическую в потенциальную и все. Но никакого переноса вещества не происходит. Почему в жидкой или газообразной средах не возникают поперечные волны? Без обеда поперечная волна возникает только в твердых телах, потому что ей нужна среда, через которую будет происходить упругое взаимодействие тел. Поэтому мы знаем, что в газах и жидкостях не возникает упругих тел. У пункт А, пункт Б, в бегущей поперечной волне скорость частицы направлена вверх. Моноточка, да? Частица движется вверх. Теперь вам надо определить, а куда же движется волна, в каком направлении движется волна. Оның үшін слямдах образом осьным созвался ось OY. И скажем, вот здесь вы стоите и наблюдаете. Еда частица вверх подниматься к саму. Куда движется волна? Волна может двигаться вправо или влево. Теперь вы берете просто волнами и сдвигаете. Если вы ее, например, сдвинете вправо, да, то есть моноточканы меги келтурели, моноточканы. Моноастадиксны меги, монны меги юткисем, нах юткисем. Шу вақтыда моноточканы меги юткя қояй. Я пока не знаю точно, я просто беру и перерисовываю волну, сдвинув ее вправо. Теперь вижу, в точке А, если наблюдаете, смотрите, стрелочка вверх дегенемес, действительно, медеслят буган. Через какое-то время вы оказались здесь, и действительно это произойдет только тогда, когда частица поднимается вверх. Поэтому правильный ответ будет: волна движется вправо. Влево кемеду, влево нам кюстроя мешедла, допустим, зеленый маркер. Да? Теперь первоначально волнаны я сдвигаю. Вот. Просто берите наивысшие точки и сдвигайте. Вверх меге, мунус меге. Примерно со спойсанла. Так, мега сдвигать сюда и сюда. Тогда я соединяю и получаю какую волну. Самое главное, меня интересует вот эта точка. Вот медслят турслям. У вас точно говорят, что частица движется вверх, поэтому ваша координата должна возрасти. Если же вы будете двигаться влево, зеленый маркер, мы видим, что наша точка А уже сместилась вниз, а по условию она должна сместиться вверх. Поэтому влево длины неправильный ответ. В change 7. А пункта. В каких упругих средах могут возникать поперечные волны? Уже объяснил первый вопрос, да? Поперечные волны, они могут возникать только в твердых телах. В твердых телах. Цвет не волнует. Немножко десанлат. Для того, чтобы возникали поперечные волны, нам нужно, чтобы была деформация сдвига. А деформация происходит только в твердых телах. Шкинчси, в каком направлении смещается частица БМ, указанная на рисунке в поперечной волне? Так, для образно ось OY в серых линиях қоямын.
Мушу линияда слязер трусле. Теперь в условии задачи говорят, что волна сдвигается... Красный. Волна движется влево, значит, у нас вот эти все точки, я просто рисую те, которые мне удобно, они все сдвигаются. Например, моноточка мончелек, моноточка меге, да, әрбір граничный точкаларны мен сдвигать шығатынмын, примерно. Ровно сызышның прям немесі жоқ. Шу чағда менің волналарым мындақ болды. Вот сюда поднимается. Сюда, потом эге. Ну, примерно мыштақ. Анда қараңдар, B точкасы, синий, она была вот здесь, да? Теперь она сдвинулась вверх. Раз она сдвинулась вверх, мы говорим, все, значит, в этой точке частица движется вверх. Пященчий саптак какой? С зависимостью связана длина волны, скорость распространения волны и частота. Ну, буны бе язгантов, да? Скорость, как и обычная скорость, это расстояние, деленное на время десала. Расстояние мы обозначаем длиной волны, время обозначаем период. Только частота деген кен. Бір бөлінген Т это частота, поэтому лямбда көбейтілген ню. Вот она формула. Отдельно есть қояйық. Лямбда көбейтілген ню. Шкенчisi, өзіңіз сызбек боларым мұшыны. Определите, в каком направлении смещается частица B, если поперечная волна, изображенная на рисунке, движется влево. Тәптіріңлі сызып, маңға әйт қойыңла. A few moments later. Волна движется влево. Вам надо определить, как движется точка B. Точка B может двигаться вверх или вниз. Шуақтада муна опять точка B образно рисуете ось OY, где вы стоите. Ve doğumlarını siz koyaylı qarama. Bunun точкасы мәй керек кесі. Мұнысы мәй керек. Так. У нас волна движется влево, поэтому я все вершины сдвигаю немножко налево. Тогда соединяем. Это аккуратно сызымыз. Это примерно так. И пошло дальше. Самое главное, вот, точка B была вот здесь, теперь она стала ниже. Ниже было что? Значит, беда, частица движется вниз. Так, сирена пожарной машины включается через каждые 2 секунды. Сирена пожарной машины включается каждые 2 секунды. С какой скоростью мчится эта машина, если наблюдатель, к которому она приближается, слышит звуки сирены с интервалом 1,8 секунд. Соспоей пока что. Сирена вот этой пожарной машины Босун, она включается через каждые 2 секунды. То есть бір звук на авиаткенден кейін, секундтен кейін шкенчісі маңдыке. Бұл время равно 2 секундам. Т1 такое. Это фактически период сирены. С какой скоростью мчится эта машина, если наблюдатель, то есть мушу машин кит барды, мейді наблюдатель ба. Теперь машина движется с какой-то скоростью. Скорость машины. Если звук у нас идет просто со скоростью звука и проходит через 2 секунды, теперь если машина движется, да еще и звук идет, они направлены в одну сторону, поэтому мы быстрее услышим. Наблюдатель, который находится в точке B, услышит звук быстрее, поэтому Т2 тең 1,8 секунд. Биядан скорость звука в воздухе примерно 330 метров в секунду. И нам надо найти скорость машины. Просто записываем уравнение движения. Значит,
A'дан B'gacha расстояние өзгермейді. Бірінші қатымда машина тұрып просто звук пускает. Шуақта А білен Б'ның расстояние S-не проходит звук со скоростью звука за какое-то время T, и мы его обозначаем T1. Теперь это же расстояние проходит звук плюс машина, двигаясь вместе, поэтому мегиазме скорость машины плюс скорость звука умножить на T2. Один и тот же путь болған кейін левый частьлары тең, шуақта оң тараптарын теңлештірміз. Скорость машины, скорость звука көбейтілген T2. Все, скорость звука бар, T1 бар, T2 лаба, орны қойып шықсаңлар, скорость машины шығады екен. Примерно 36 метров в секунду. Высокий уровень ученичий САП. Самолет летит горизонтально с постоянной скоростью. Когда наблюдатель слышит, что самолет находится над ним, он видит самолет под углом 30 градусов к горизонту. Какова скорость самолета? Так, самолет болсын. Самолет летит горизонтально с какой-то скоростью в самолета, с постоянной. Теперь оно проходит какое-то расстояние, здесь проходит. Наблюдатель слышит, что самолет находится над ним. То есть вот он наблюдатель. Он слышит, что самолет находится над ним. Над ним здесь 90 градусов. То есть звук идет самолета, вот сюда звук идет перпендикулярно. Сам же самолет летит горизонтально и доходит до вот какой-то точки сюда. И наблюдатель его видит под углом 60 градусов к горизонту. То есть моногоризонт поса, вот это угол 60 градусов. Горизонт и самолет, летящий горизонтально, это параллельные прямые. Шуақта мұны айқаш болуңлары тең, мен сразу 60 қояй. Мұны егізлікні білмейме H дейли, мұны маңған жолны білмейміз S да қояли. Тогда для H и S мы можем записать следующее. H – это есть скорость звука умножить на время. Путь S проходит самолет со скоростью самолета за то же время T. Раз есть угол альфа, ve мұны шкитал катеті берілген болған кен, біз бияды H бөлінген S-ні асақ болды. H деген қармы-қаршы катет, S деген яндаш катет. Шуақтыда бұл бізді болды тангенс 60 градус. Орны қойып шықсақ, скорость звука T, скорость самолета T әмейді тангенс 60 градус. Все. Скорость звука біз білміз. Скорость звука 330 деп ататтық ма? Т одинаково болған кен қысқыра кетеді. Надеюсь, тангенс 60 градус помните. Ол бізді том растады 3. Орны қойып шықсаңла, мәйдің скорость самолета болды 196. Бәшенче САП. Артиллерист услышал звук разрыва снаряда, выпущенного под углом 45 градусов к горизонту через 2 минуты 30 секунд после выстрела. Какова была начальная скорость снаряда? Бияда әнді наконец-то біз ұнтқамысын деп, кинематиканы қош қойыпты. Оны артиллерист, мәйт тұрды. Артиллерист Ада қояли. Значит, он выпускает снаряд под углом 45 градусов к горизонту. Теперь получается, снаряд летит, поднимается вверх, спускается вниз. Шуахтада у нас происходит движение тела, брошенного под углом к горизонту. На мячеке чушкендекен он взрывается, и звук уже движется прямолинейно и равномерно со скоростью v звука возвращается к нему, и тогда артиллерист слышит его через 2 минуты и 30 секунд. По берілгені. Значит, общее время
2 минут деген 160 и 30 150 секунд. Это время, за которое сначала снаряд летит, допустим, скажем, пусть это будет Т1, потом звук возвращается назад Т2 швахта, да? Т1 bilan Т2'nin qo'shindisi это есть Т общее. Endi qandaq topamiz Т1-ni? Т1-ni biz bilamiz. Тело движется вверх, поэтому у него есть две компоненты. V0Y. V0X мы пока qaytlab o'tmayapmiz bildiğinizlarni. Şu вaqtida вверх V0Y тянет, тянет, тянет. В наивысшей точке тело останавливается, поэтому bu yerda VY тең 0. Şu vaqtda yazsam bo'ldi. VY тең V0Y эленган GT. Мушердин мы найдем время подъема. Т подъема деп qo'yaylik. Конечная скорость 0 bo'lganki V0Y deganni, T'ni chiqarib olaylik. V0Y га V0 синус альфа деп yazsaq, bo'lingan G. Вот это время подъема мы уже такое решали, когда была кинематика. Шунчалик секунд поднимается, шунчалик секунд спускается, потому что у нас же трений нету, все идеально. Поэтому время Т1 это и есть два времени подъема, шуахтада 2 V0 синус альфа bo'lingan G. Теперь смотрите, раз из точки А в точку Б тело проходит какое-то расстояние, biz uni x максимум deb belgiladik da, пока x da qo'yaveraylik. X максимум bo'laverdi. Максимальная дальность полетаның формуласы esinglarda bo'lsa, u bizda V0 kvadrat sinus 2 альфа bo'lingan G. Немishki bundaq desang, yana bir chapsan qaytlab o'tay. Şu vaqtida x максимум по оси x тело движется равномерно, şu vaqtda V0x-ni ter ko'paytirdik. V0x degan V0 косинус альфа. T degan только что вот мы нашли. 2 V0 синуса альфа bo'lingan G. Şu vaqtda 2 синус альфа косинус альфа это синус двойного угла, и тогда получается синус 2 альфа. V0 на V0 ko'paytsak V0 kvadrat bo'lingan G. Esinglar birisiga qo'ydim, qayerdan chiqqanini. Так, это раз. Теперь снаряд сначала летел туда, теперь обратно летит звук. Звук летит со скоростью звука, проходит расстояние x max за время Т2. Şu vaqtda Т2 tepish uchun biz x максимумni bölimiz скорость звука. Теперь подставим. V0 квадрат синус 2 альфа bo'lingan G и еще тут скорость звука. Qaranglar, T1 мы вот у нас. T2 mana. Endi ikkisini qo'shindisi T общий bo'lgandan keyin я составляю такое страшное уравнение. 2 V0 синус альфа bo'lingan G. V0 kvadrat sinus 2 альфа bo'lingan GV3, V звука. Кстати, белинги скорость звука есть qo'yay. 330. Тең 150. Bu yerda альфаны bilamiz, sinus 45, G'ni bilamiz, скорость звука bilamiz. У нас belgisiz V0, а bu yerda V0 kvadrat страшный квадратное уравнение chiqdi. Buni diskriminant bilan chiqarib, uni buni qilsanglar, V0 bo'ldiki 516. Все, shuning bilan bizning hisoblarimiz bitdi. Bugungi dars moshnoda oyoqlashdi. Tushunmaganlarni keyin menga WhatsAppga yozamsizlar, lechkaga yozib xabar beringlar. Xo'sh, tinch omon yuringlar, antiki darsgacha.